Мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаевтың әділетті Қазақстан, заң мен тәртіп, экономикалық өсім, қоғамдық оптимизм атты Қазақстан халқына жолдауын жариялады. Ол өз сөзінде азаматтардың тұрмысын жақсартуды көздейтін жүйелі экономикалық өзгерістерге баса назар аударды. Ал сіз президенттің жолдауын тыңдадыңыз ба? Мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаев парламент палаталарының бірлескен отырысында Қазақстан халқына жолдауын жариялады. Әрбір шешім, әрбір жоба ең алдымен елге пайдалы болуға жетекенін еске сала отырып, алдағы жұмыстың нақты бағыттарына тоқталды. Яғни, ақша несие саясаты мен фискалды саясаттың арасындағы үйлесімсіздікті жою, инвестициялық ахуалды және бизнес жүргізуге қажетті жағдайды жақсарту жолында үздіксіз жұмыс істеу маңыздылығы. Еліміздің өнеркәсіп әлеуетін толық пайдалану үшін жан-жақты шаралар қабылдау, инфрақұрылымға қатысты өзекті мәселелерді шешу, еліміздің кадрлық әлеуетін біртіндеп арттыру, ұлт саулығын нығайту үшін кешенді шараларды қолға алып, халықты әлеуметтік қолдау жүйесін жаңғырту, экологиялық ахуалды жақсарту, мемлекеттік басқару ісінің тиімділігін барынша арттыру, қоғамда заң мен тәртіп идеологиясын терең орнықтыру. Әлі де атқаратын шаруа көп. Қазақстан халқы қазір мүлде жаңа саяси жағдайда өмір сүруде. Соңғы 5 жылда ауқымды реформалар жасалды. Еліміздің саяси жүйесі түбегейлі өзгерді. Жұрттың сана сезімінде бет бұрыс болып жатыр. Халықтың құқықтық мәдениеті артып келеді. Аманат партиясы ғимаратында өткен онлайн шараға мәслихат депутаттары мен қоғамдық бірлестіктер өкілдері қатысып, өз ой пікірлерін білдірді. Өндіріс даму үшін бізге энергияның көзі керек. Енді айтып жатырмыз, жағы мұнай, газ дейміз, отты, бұрын көмірдің бәрін қойдық, отын жағатын едік. Енді олардың барлығы оқысын айтып бойынша экологияға байланысты. Біз экологияны біз бауымыз керек, сақтауымыз керек. Ол адамның өміріне, денсаулығына бәрі әсері бар. Жоғары оқу орындарының студенттері де іс-шараға белсенділік танытты. Кезекті дәстүрлі жолдауында жастарға арналған көптеген мәселелер айтылды. Оның бір шамасы мысалы Атырау қаласында болған ұлттық құрылтайда вейптерге, яғни электронный темекі өнімдеріне жастарға пайдалануға болмайды және де экологиялық акцияларды таза Қазақстанда айтты. Біз берекелі бірліктің арқасында түрлі сынақтан сүрінбей өткен халықпыз. Алдағы уақытта да солай болмақ. Бәріміз бір ел болып әділетті және дамыған Қазақстанды бірге құрайық. Сонда әркім өз елінің кірпіші болып қаланып, арман мұраттарына жете алады, деді мемлекет басшысы сөз соңында. Дана Келебаева, Азат Сарсекеев, Нұрлан Шамгонов, ТДК ақыры екі телеарнасы.